Assalamu alaikum hurmatli ko'rermenler. Men hazır mana bir qiziq, ari o'kinishli bir video salayin deb jatirim YouTube jelisine. O'zimning arnama. Sizlerden bir o'tinish, eğer auqimda axborotlar, paydalı bilimler alıp oturam deyitin bolsaңыздар, men Instagram jelisine jiji chiqib turib jurim. Tikeli efirge de chiqam. Stories deyma, ne deyit sonday salam. Jäne sol jerde direktke suraqtar qoyadı. Сұрақтарға жауап беріліп жатыр. 1000, 1500, 2000, кейбір кездерде 3000 SMS-ке дейін келеді. Соның жартысынан көбі сұрақ-жауап. Сұрақтарға жауап беріп отыратын боламын. Сіздерден өтініш, Instagram каналыма тіркеліңіздер. Пайдалы ақпараттар алыңыздар. Иә. Енді менің айта кететін нәрсем Қазақстан Республикасының Атырау облысының Жылой аудандық полиция бөлімінің бастығы полиция полковнигі Е.Б. атын білмеймін. Әкесінің атын да білмеймін, тегін де білмеймін. Досмагуловқа арыз жазғам мен. Арызым жазғамын. Жазған арыздың шапкасы міне. Фамилиямды бір оқып көрсеңіздер болады. Өздеріңіз танисыздар. Балқыбаев Аскат Ерімбетович 03-10-83. Жұмыс орнында жасырдым. Уақытша жұмыссыз деп жаздым. Шымкент қаласы. Жасырғанда боядым да. Оқығанымды боядым. Шымкент қаласы. Төменде Ибрагим ата көшесі. Әркім өзінің аты, тегі, әкесінің атын айнаға тесіз жазатын ол бәрімізге белгілі. Бір 100 адамның 1% ғана қате жазып қалуы мүмкін байқамай. Иә, ондай болуы мүмкін ғой. Телефонды байқамай жазып қалады. Көшесінің атын байқамай жазып, бірақ 100-ден бірі. Но, мені танитын боларсыздар. Мен иншалла ондай нәрселерді қате жазбаймын. Қазір сіздерге қызық нәрсе көрсетем. Өте қызық. Досмагуловтың жауабы келді. Бүгін келді үйге жауабы. Бүгін алдым. 3-ші маусым күні жазғанбыз. Бүгін 16-шы ма 3-ші мамыр күні жазғанбыз. Бүгін 16-шы мамыр, яғни 1,5 ай өткеннен кейін жауап келді. Қазақстанның ішінде кейде YouTube-тан бізде 20 күн, 10 күнде келіп жатады жауаптарымыз YouTube-қа бірден жазсақ. Үйге келеді кәдімгідей қағаз жүзінде. Бірақ Қазақстанның ішінде осындай кейде қағаздан ба деп қаласың. И то оның дұрысын жауап бермейді де, ең қызығы. Қазір жауабын көрсетемін сіздерге. Ерінбей қарайтын болсаңыздар. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Атырау облысының полиция департаменті Жылой ауданының полиция бөлімі. Бөлімінің бастығы, бөлім бастығы полиция полковнигі Е.Б. Досмагулов. Бағанағы менің жазғаным. Шымкент қаласы Ибрагимов ата дейді. Ибрагимов ата деген көше жоқ бізде. Ибрагим ата. Ибрагим ата көшесі. Тұрғынымын. А. Е. Балық Паевқа дейді. Балық Паевқа. Бұл кісінің өзі маған жауабы белгілі болып тұр. Қайтып жазған ақиқатында. Себебі білімді адам олай жазбайды. Мен бұны білімсіз деп айтпай қойын. Бірақ полковник дәрежеде ғой. Мүмкін біреудің көке бәке жәке шығар. Бірақ бұны міндетті түрде Ерлан Тұрғынбаевтың назарына жібереміз. Ары жазамыз. Бұның артынан қалмайтын белгілі өздеріңізге. Біріншіден менің тегімді қорлап қойыпты деп ары жазсам болады. Азаматтық сотқа. Себебі мен жазған арызда міне көрсетіліп тұр әдемі бұл. Олардың жауабында мақұл оны қоя берейік. Ұсақталмай қояқ. Сіздің 03-05, яғни 3-ші мамыр күні 2021 жылы жазған арызыңыз Жылыой аудандық полиция бөлімімен қаралды. Негізі біз Астанаға жазу керекпіз. Қашанға дейін Астанаға жазып жүреміз? Ойланыңыздаршы. Осындай ұсақ түйектердің бәрін қашанға дейін. Болмайтын бір жолдағы аға лейтенанттың жол жүрісі қағидасының заңдарын бұзғаны үшін Астанаға жаза бермейтін шығармыз. Сол елдің, сол ауылдың, сол ауданның, сол облыстың, сол қаланың бастығына жазамыз ғой, поэтапны. Бастығының жауабы міне. Бір қой арызданып, қасқырдың үстінен арыз жазады да, қасқырлардың бастығына жазады.
Сондай болып тұрды енді. Арызда көрсетілген уәждер бойынша қызметтік тексеру жұмыстары жүргізілді. Дұрыс, әдемі, күшті. Жүргізілген шығар енді бізге ол қараңғы. Қалай жүргізілген? Олар жүргізбейді, бізге белгілі негізі. Әшін тыңдайды да, жарайды деп жауап бере салады. Кейбір жерлерде сыбайластықпен бітеді бұның барлығы. Жол жүрісі қағидаларының 2-ші бөлімінің 4-10 қазір бір минут мен мына жақта дайынсыздық болып қалдық. Жол жүрісі қағидаларын ашайын. Мына жерде дайын тұрып еді жаңа. Бұл істемей отыр. Екінші бөлімнің 4-ші тармағының 10-ші тармақшасында тежегіш жұмыс жүйесінің немесе рөлмен басқару істемейтін ілініс құрылғысы жарамсыз, сондай-ақ тәуліктің қараңғы уақытында жолдарда жасанды жарықтандыру болмағанда немесе көріну жеткіліксіз жағдайларда шамдары және артқы габариттік оттары жанбайтын, жарық немесе қар жауып тұрғанда алдыңғы терезе тазалағыштары жарамсыз көлік құралдарын басқаруға тыйым салады. Жолдар жарықтандырылмайтын кезде дейді. Енді біздің видеода, қазір салған видеода көрсетіледі не үшін жазғаным мен. Кеттік. Жол жүрісі қағидаларының 2-ші бөлімінің 4-ші тармағының 10-ші тармақшасында сәйкес тәуліктің қараңғы уақытында жолдарда жасанды жарықтандыру болмаған немесе көріну жеткіліксіз жағдайларда шамдар артқы габариттік оттары жанбайтын. Мен артқы габариттік отқа жазбадым. Көлік құралын басқаруға тыйым салынады. Бұлар яғни қой сұрасаң тауық жоқ деп жауап беріп жатыр да. Мен түсінбеймін, бұл қандай тілде сұрайтынымызды білмеймін. Әлде құлсарлықтар басқа тілде сөйлей ма? Құрама басшылары да құлсарының, полицейлерінің делінген. Тыйым салынады делінген. Алайда біздің жағдайда, яғни МБ деген не ол? Кім не түсінеді МБ дегеннен? Например, әрбір нәрсенің өзінің таным белгілері болады. Яғни мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі деп жазылады қысқартқан күйде. Мен арызымда солай көрсеткем. Күшті қылып жазып бергем арызды. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі деп жазылу керек. МТНБ деу керек. Бұлар не МБ? Ненің МБ? Мемлекеттік белгі. Қандай белгі? Тіркеу белгі ма? Таным белгі ма? Шығыс белгісі ма? Кіріс белгі ма? Например, но? Шығыс номер. Не? Қалай жазып қойыпты? Түсінбеймін жүйесі, субханалла. 0736 ВАЗ автокөлігі 14 Нивада яғни. Бойынша Құлсары қаласында көше шам жарықтары жасанды жарықпен жарықтандырылған. Түнде де, я? Түнде деп жазу керек. Осы орайда Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзушылық кодексінің 590-шы баптың 5-ші тармағына сәйкес әкімшілік бұзушылықтың құрамы анықталмады дейді. Қазір видеоны көрсетемін сізге, сіздерге. Анықталмады дейді. Қалай өтірік соғады, я? Мүмкін дисвитін видео көрмеген шығар бұлар. Видео көрмегеннен кейін солай айтып тұрған болулары мүмкін. Қазір 590-шы бап жазамыз. Міне тапты. 590-шы баптың 5-ші тармағына сәйкес. Осы баптың 6-шы бөлігінде көрсетілген жағдайларды қоспағанда техникалық регламенттердің, ұлттық стандарттардың талаптарына сай келмейтін, сондай-ақ көлік құралдарын пайдалануға тыйым салатын ақаулары мен жағдайлар бар бұл көлік құралдарына басқару 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі жарықтандырылмаған, бұрылғыш шамдар жанбайды, яғни поворотник дейміз ғой. Түсінбедім мен. Қалай, не айтамыз, не дейміз енді бұндайларға? Мақұл, кеттік. Ешқандай құрамы анықталмады дейді. Ол анықтай алмайды. Мүмкін бағанағы жүргізуші жас қанат кім еді аты? Рустем ба? Мен атын тоқалдым сәл қазір неде көрсетілер. Солар мүмкін алдаған шығар құрама басшыларын. Алдап тұрып, бізде бәрі заңды. Міне деп 10 күннен кейін 20 күннен кейін істеп қойған шығар машинелерін, көліктерін де. Бірақ біз қазір YouTube-та көрсетеміз. Сонымен қатар арнайы автокөліктің мемлекеттік белгісіндегі мемлекеттік тіркеу номерлік белгісіндегі деп жазу керек. Тіркеу номерлік белгісі деп жазу керек та. Қазақстан Республикасының туының суретінде сынған сызатты Қазақстан Республикасының 2007 жылғы 2 қазандағы номер 873 қаулысына сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын
мемлекеттік туын қорлау болып табылмайтын қаперіңізге береміз. Жыртылып кеткен, айырылып кеткен. Не только сіз ат, жыртылып кеткен қазкөрістер YouTube-та. Егер сіз өкілетті органдардың жауабымен келіспеген жағдайда жоғарғы тұрған лауазымды орынға шағымдануыңызға болады деп Досмағұлов жазған. Оның орындаушысы Тыныштықов қол қойған. Мынау Досмағұловтың қолы. Полковник. Машалла. Енді полковниктің іс-әрекетін көреміз YouTube-қа салғаннан кейін. Қазір фотосын жіберем. Мына фотоны салам. Бәрін анықтайтын боламыз. Ерлан Тұрғынбаевтың назарына. Видеоларды кесіп тағайындап жатырмын. Қазір бағанаға не еді? Құлсары қаласының құрама басшыларының берген жауабын видеоға салатын боламын. Сіздерден өтініш. Менің төменде көрсетілген Instagram каналыма тіркеліңіздер. Ауқымды пайда болып жатыр және басқа біреулерге де таратыңыздар. 2 мамыр 2000 21-ші жыл. Чу-чу болды ғой. Негізінде айтамын да, жолдың жиегінен кіріп кетіп, мына шыға алмай отырмын, мына машина қара енді қалай шығады енді? Мен немен ол? Авариялық жағдай туғызбайтында етіп тоқтатпайсыздар ма? Мына көлік шығара алмай жатыр. Мына көлік шығарыңыздар. Авариялық жағдай туғызбайтында етіп дер кезінде тоқтату керек. Аварийін қосып алыңыздар. Қосымша аварийін қосып алыңыздар. Енді ренжіді ол, өтпейді енді, ренжіп қалғаннан кейін өтпейді ол. Ер адам ғой. Ер адам? Ер адамда жүрек жоқ екен да. А, машалла, міне енді заңды болды. Әшін шаң екен ғой. Уалейкум салам. Ха? Секретарь деп жазған. Аман да сен жатқан ғой бірінші. Қызметтік куәлік. Есіңіз кім болды? Қызметтік куәлігіңіз бола ма сіздің? Есіңізде. Ха? Есіңізде. Не себепті? Үстіңізде арыз жазу мақсатында. Жолдың мына шетіне шығайық. Жоқ, қарай қойсаң. Мына да под номер болмай ма не? Под номер жанбай. Жоқ, камера емес па? Мына фонарик. Бірақ түсірсем де ештеңе қылмайды. Ештеңе қыламайсыз. Заңмен тыйым салатын ештеңе жоқ. Лесов Жасқанат Бақытқұс ұлы. Машалла, атыңыз әдемі екен, әкеңіздің аты. 2023. Жүзіңізде кеп тұр әдемі. Чотки, болды. Бізде под номерің жанамады ма? Под номерің жанбайды. Машалла, ол уже хотел ғой. Иә, иә. Оған 2-ші жаны 102-ші шақырып, апонент кете берсеңіз болады. Мынау. Қара. Президенттік көрдіңіз бе? Сынған мемлекеттің көлік құралы. Машалла, сіздер әлі қыстық балонмен жүрсіздер ма? Қар бар ма әлі? Жасқанат мырза. Мынау қыстық балонмен жүрсіздер ма? Не себепті? Не себепті? Иманғали Тасмағамбеттің айтқанда асфальттың бір сантиметрін құртады дейді ғой. За зиму, за 6 месяцев срезают 1 сантиметр асфальта. Ну, в Европе вообще не применяется шипованная резина. В городе шипованная. Ну, поэтому вот этот комплекс проблем, они и создают ситуацию. А компании АЕС другие, они работали с самого первого дня переезда столицы. В принципе, имеют огромный опыт. Я не возражаю, не знаю, но лишь бы качество делал. А что, шипованное? Ну, это необходимо, Халамыч? Ну, Константин, такой необходимости нету. Жиремайма, он тауга берет его шипованные резины для гористых мест, неровные. Правильно говорите, не горная местность, то шипы в городе не нужны, Нурсултан Абишевич. Ждик шахар? А, мен звонды ғойын. Мен телефон бұсты. Бектик, на машина бұлай. Сіздер бола беріндер, сіздер өз қызметтерін атқара беріндер. Машина құтай бұлай тұрғысыңыз. Неге? Сол. Менің машинам ғой. Менің машинам ғой. Неге бұлай тұрғысыңыз? Бұл мемлекеттің машинесі.
Мен мемлекеттен куралган. Неге жүрүп кете ме? Алда кооптуу ма? Ишинде атлатын нерсе бар ма? Жок, жок. Сөз айтсаңчы. Мен касында тургум келип тур. Алдында маркасы жок. Таным белгиси жок. Мына жакшы. Үмүт жакшы, үмүт жакшы. Ассалому алейкум. Есимим Балкыбай Васкат болот. Култар каласында жүрүм. Мына Paradise деген мейрамкананын алдында. Ассалому алейкум. 0736 мемлекеттик номер кызметтик көлүк куралынын артындагы мемлекеттик тиркөө номерлик белгисине түшөтүн жарыктандырылуу жок. Истемейт. Бир группа жиберсеңиздер. Каттама толтуруу максатында. Paradise'ın altında ya. Hı, jaqsı rahmat. No, emblema jok. Far. Jarık bola mı eken far? Ana baklaşkın, baklaşkın nesin tüsüp tüş? Siz yüzünüzün jana fonariñizdi koysoñızçı. Sosun bari nesi proverka jetsin. Rejet sol sıkan sıyaqtı bar. Nemeşe eken bilmeysin o. No, nema? No, nema? No, da istemeydi. No, janu kerek pa? Favoritni. Негизинде ма? Поворотун жаны керек шер, ары кетип жүрүш. Жанып тур, я? Демек, мына стимит. Бул бурун шамдар калай жанбайт экен да. Земли мен жүрүп келейин. Я, оны айт. Жасканат мырза, келиңизчи бир мин. Мен эстирсиз ба? Эстирсиз. Мына бурулгу шамдар кой. Дурус деп тур, я? Стандарт касай. Аварийко, машина. Жо, мына дурус деп тур, мына жанымыш тур. Сиз билесиз ба стандартты калай жумуш иштейт? Ноу, жаны бакырайып турмайт, или сөнүп турмайт, тек жыпылыктап турат. Бурулгу шамдар кой. Жыпылыктап турма? Стандартка сай иштеп тур демек. Сиз энди жол жүрүш кагыдасын. Полиция ага лейтенант кылып коюп, Бексултан абай болот атчы. Бексултан мырза. Кылычбаев. Бексултан Абайұлы. Бексултан Абайұлы. Кашан ага чейин көрүп жүрмүн? 2023. Адем жүрүп жүрмүн. А, ана кисиге каттама толтурду ма? Толтурду. Алде ашийин эскертүү жумуштарын жиберди. Жок, каттама толтуруп биз кызык бузушу асагасын токтотуп турдук. А, машалла. Уже толтуруп койдуңуздар ма? Планшеттен, я? Азыр өтө адемдисиңчи. Көп убакыт алмай каттын толтуруп жиберем. Я, Бексултан мырза. Муну стими кап. Сурайт экен. Кашан? Азыр барып сурайт. Баскарга бола ма бул? Бүкүл куран баскарга бола ма? Дал осуган байланышка токтоп калууга мүмкүндүк жок сыякты. Азыр арнайы жакын ордунан барып сурайт экен. Жо, барма оган далел. Сизге устранить этүүгө бола ма? Кой болом. Устранить этүүгө бола ма оган? Азыр устранить этүүгө кетип калууга бола ма сизге? Болот. Кандай далел? Кой, кандай далел керек сизге? Заңнан да, заңнан. Сиз эмне заң коргоочу кызматкерсиз го, Бексултан мырза? Аңда карастырылган го, бул лампочка жанбаса жүргүзүлөт. Машалла, карастырылмаган ба? Кош. Сиз нече жылдан бери кызматтасыз? Аса сизге кандай заң көмөк керек ба? Жок, сизге жүргүн ба айткас? Сизге кыйын салат ба? Энди эгер биздин үстүмүздөн Энди заңдуу жагасы кичине адвокатын болсаңчы. Биздин энди далилчи жумушубуз бар. Инспектор жооп берип, сиз бе жүргүзүүчү? Жүргүзүүчү мен. Сиздин жумушуңуз мен баалап турмун. Мен эч бир терс таасир этип отурган жок сиздин жумушуңузга. Бексултан мырза, сиз сөйлөп болдуңуз, мен тыңдадым. Мен тыңдадым. Тыңдап тыңдап. Мына Жасканат мырза сизге каттама толтурса бола ма? Көлүк куралынын техникалык акаулары бар. Эгер Бизге шагымыңыз болса, жазбаша түрде шагымдан. Онда ондай болатын болса, жүргүзүүчүлөрдүн да акабы болатын болса, шагымданасыздар ма сиздер? Сиз да жүргүзүүчүсүз кой азыр. Жок. Неге бас тартып турсуз? Автокөлүккө катышты шагымыз болса, ишке бар шагымданасыз. Жок, карасаңчы. Бексултан мырза. Бексултан мырза, так, артына келиңизчи, келиңиз. Мына караңыз. Түнгү жарыктандырылмаган кезинде 0736 көрүнбөйт. Муну именно биздин Казакстандын флагы, жалоо жыртылган. Буга уруксат барбы? Көлүк куралын башкарууга. Сиздер неге рапорт жазып, баянат жазып бермейсиздер? Жазылган тийисти каттама толтурулган бул боюнча. Бул болгон окуя боюнча. Машалла, толтурулду ма? Кезинде толтурулду. Аха. Энди неге алыстырмагансыздар? Мен сиз жактамын, Бексултан, сиз эч маган ашылбасаңчы. Жанмашын. Мен ашылып турган бул жөнүндө каттама толтурулган. Энди каттама толтурса, бизге караңыз. Жалпы карапайым халыкка алатын болсо, каттама толтурса, ол устранить этет миндет түрдө. Оган башкарууга тыйым салат. Эгер эки ирет уже санкция колдонот койгон, дурус па? Эки ирет колдонса, ошо заң. Неге толтурулган болсо, али жүрсүз дейм. Мынау караңыз, жарык шамдар жанбайт. Мынау кандай көлүк артындагы? Жалпы мынау кандай көлүк туралы? Нива ма? Нива го, я? ВАЗ ба? Лада ма? Лада 21. А, Лада болот, я? Таным белгилери бар го, 31-чи бапта. Калай билебиз онун таным белгилерин? Нива экен. Не алдында жок, не артында жок. Сиз мемлекеттин бетпердесисиз го. Мен түшүнүп турсуз ба?
Kaçta jal? Azi avto? Azi avto dediğin kölk berargen. Dörtte dört dediğin avto korktu. Bu başı niye? Çok, jaksı boğanda. Jaksı boğanda biz 102 vandağımız koy. Keli jatır koy. Siz işkayda ketip kalmasanız. Neyse. 102. Ya, mına şet değil mi? Bir şetke koysun. Ya, bu da şet. Алдындагы таным белгисин көрүп турсуңар? Жок кой, кандай машина мына? Нива. Мен билмейм, Нива эмес мына. Запорож менен. Тиги шашатып тапты. А, мына жака коя салсын. Өзү көчө тар. Жасканат мырза. Сиз энди лейтенант, э? Лейтенант. Мына акимчилик бузуучулук кодекс 806 бап. Акимчилик бузуучулук тууралуу каттама жасоо мерзимдери. Анау айтат мен кетем дейт. Биз 102 чакырып койдук дейт. Караңыздар, биринчи бабын. 806. Биринчи бабын караңыз. Акимчилик бузуучулук тууралуу каттама укук бузуучулук жасоо фактысы аныкталгандан кийин дереу жасалады дейди. Аныкталып тур кой. А, кетип калыңдар, качып кетиңдер дейм а? Бастыктар. Ар жакта отур деп айкалап жатыр. Кетип кыз мына. Жоо, мына полицияга кетип калатын болсо дейм да. Сен алдында артында тура бер бул. 806. Алдында артында, алдында артында. Оо, мынау. Оо, соқ кетти ғой, аяғым басып кетти ғой. Ээ, полициялар қашып барады. Номер жанбайды артында. Машинаңда айда. Бастықтар қашып кетіңдер деді Мен қазір Зровдыға барамыз артынан. Ана артқа артқа барыңғы жақ бат. Кімдікі дайын көріңіз. Дайын зор қалады. Артқа барыңғы жан бат. Айт мына жерден шығат қас келді. А енді қаяқтан жүреді екен енді? Бардерді басып кете ме екен? Сен осы жерге қоя тұрсың, осы жерге қойшы машинаңды. Тұрасың, осы жерге қойшы. Сен алдына шық. Мына поворотта жақ бат, поворотта жақ бат, қараңыздар. Инспектор, біз 102 шақырып қойдық қой. Неге неадекватны ұстап атсыз өзіңізді, Бексұлтан мырза? Бексұлтан мырза, неге неадекватны ұстап атсыз өзіңізді? Кетіп жатқан жоқ, мен айналып келдім. Сіз ба мына жерде қатты айдауға тыйым салатын? Қатты айдаған жоқпын мен. Сіз шаңғыт кеттіңіз ғой. Жоқ, сіз неге алдыма жүгірдіңіз? Біз сіз... Мен келемін, мен қайтып. Мына жерден басқа шығатын жер жоқ, мен келатырмын айналып ар жақтан. Қош, мына жерде шығып кетеді ғой. Поворот жақпадың, аварин жақпадың. Неге кетіп қалдың? Айтпашы, неге кетіп қалдың? Айналып кетті, болды. Зачем айналу уже тұрмайсыз? Күте тұрды. Біз ескерттік қой, жүруге болмайды деп сіздерге. Сіз мен айттым, жүру болмайды. Сіз емес қой, тең салатын бұл жерде. Мен емес, заң тең салып тұр ғой. Сен тең салып тұрсың. Сен деме, сен деме. Кешіресіз. Жасқанат мырза, кішкене адекват болып қалтадан шығарайық. Болмайды ғой. Қазір қызметкер, қызметкердің этикасы. Қазір байқап тұр, иә. Жанбай тұрған байқап тұр. Осырайын кетеміз айтып тұр ғой. Жоқ, неге сіздер қосылып кеттіңіздер? Сіздер факт нарушение. Сонда бәрін қазір қазір байқап тұрса, бәрін? Қазір байқап тұр. Бұны кеше көріп қойғанбыз ғой, біз нөмірі жырты. Қай байқап тұр. Ойбай, кеше ана қай жері? Бағана полиция деген жолдың бойында кеше екеуі тұрды ғой біз. Иә. Сол жерде байқадық қой бұны. Поворотың жанбайтын. Факт нарушение бізде. Артындағы нөмірің жанбайтын. Сол кезде анықтап тұрмыз. Қазір байқап тұр. 806 бап. Қазір байқадық деген нәрсе жоқ қой. Инспектор, қай бапқа сүйене айтып отырсың оны? Онда өйтіп айта алатынбыз, онда бүкіл халық сүйтіп айтады ертеңнен бастап. Қазір байқадым деп кете бере ма? 5 ми, 5, 5, 3 ми деген ұзақ кетіңдер, штрафтарсыздар ғой. Иә? Бағынбаушылық деп, алып шығып шетіме, дұрыс па? Аварин жақпадың, аваринге жақпадың артқа айдаған кезде. Аварин болды. Не деген мынандай тар көшеде, аула аймақтың арасында қаттай деп барасың? Мен мен бит ұрғанда не тоқтамадыңдар? Неге ұрдың деп? Е, ана қақ кете жаздадың ба? Айналып келеміз деп. Мына екіншісі келе жатыр. Мына жерге кіре бермеңіз ба? Оу, анау да кетті ма, немене болып кетті өзі? Жоқ, мына жер байқамай қалды. Мына жерден секіріп өтіп кетті ғой кәдімгі. 40-50 мин. Мына аяқ ана жақтан айналуға барып кеттік. Мен айттым, мен тұрмай алтын жер. Жоқ, айналмай ақ, мына жерден ақ шықсыз. Мен мына жерден де кетіп қалдым ғой. Әлде кедергі бар ма алдыңызда? Жасқанат, енді сіз водитель емес қой, иә? Водитель басқа біреу ғой. Соны мына жерді нормально алып қояйық та, мына көшенің алдын жаумай. Мына жер кіре беріс жер ғой. Сәл артқа қоясыз ба, инспектор? Сәл артқа қоясыз ба? Өтініш. Жоқ, мына кіре беріс жер да. Артынан түсір. Артынан түсір, аваринка. Мен аяғым басып кеткенін білесіздер ма? Жалпы сезіндер ма аяғым басып кеткенімді? Сезбеді ғой деймін саған. Сезген жоқсыңдар ма? Сенбейсіңдер ма әйелі? Скорый шақырыңыздар. Жеңіл жарақат бердіңіздер. Жеңіл жарақат бердіңіздер. Шақыр, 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 шақыр. Жоқ. Шақыр полиция. Аяғым басып өзі бар ма аяғымда? Жоқ, сен скорый шақырам дедің ма? Иә, шақырсың ба? Мен шақырсам. Ауыстырма аяғын.
Жок, шакшыш көрүп. Жок, эн сен мени уайдап сүйлөйсүң. Жок, анықтасың да, эн сиз каяктан анықтайсың? Аяк ауырган ормага. Эн ормаса, жалп болмаса мен алып чыгам. Жок, аз. Уна скорый шишет. Скорый шишет. Скорый шишет. Сурайт, не вот ты, сурайт ал. Э? Жооп бермейсиң. Биз айтабыз, полиция аягын басып кетирейиз. Биз айтабыз, полиция аягын басып кетирейиз. Жок, кезе скорыйга шишет. Скорый сурайт, каяктан келип турган да. Оо. Я ана инспектор келди го. Келген кезде. Алдында тур, алдында тур. Қазір кетіп қалсаңыздар, вообще проблема болады ғой деген. Ана шағып кеш, бауыржан. Қашып барады қылмыскерлер. Құқық бұзушылық қашып бара жатыр деп. Әрең ұстап тұрмыз деп. Ана полицейлер неге келіп болмайды? Кімдер? Мен аяғым басып кеттіңдер ғой, да? Білмейсіңдер ме? Қайдан білесің ал? Білмеймін. Барма кім басып кеткен? Инспектор, ассалому алейкум. Есімім Балқыбай Басқат болады. Мен хабар берген болатын. Иә. Позор. Айтайын. Біздің шақырған себебіміз, негізі жауап маманын жібересіз ба деген кезде жауап тастады ол кісі. Мен сөйлесіп отырған жүзекші. Яғни бүгінгі полктың үстінен қарайтын начальство болады ғой. Жауап маман. Соны шақырыңыздар деген деп отырғанда жауап тастады, бірақ сіздер келдіңіз, Аллаға шүкір. Бірақ бұл кісілер, қашуға әрекет жасап. Шынын айтқанда, бізде видео дәлел бар, ертең YouTube-тан жарияланады ол міндетті түрде. Бізге қаз хаттама толтырып берсеңіз. Бір аварийкісі, ар жағы жанбайды, поворот алдында. Бізге қандай да ұшағымыз болса, пистонға шамдан. Кетіп барасың ғой. Көлік құрал, көлік құрал жүрмейтін дәрежеде. Жоқ, 760 бап кестейміз. Бара беріңіз. Бара беріңіз. Бұл кісі сіздерге бағынбай ма? Бұлар старший болса, демек ешқайсына бағынбайды екен, заңға бағынбайды екен. Келіңіз, келіңіз, инспектор, мен сізді шақырайын. Инспектор, инспектор. Факт нарушения анықталғанда сразу хаттама толтыру керек деген. Инспектор, мына қараңыз, алдында эмблема жоқ. Бұл. Сіздер шара қолданбайсыздар ма, полицейлер? Кім болса да, генерал болса да. Старшыларына шағын. Жетейік. Арсаң болса, іске барайық қазір. Иә? Арыздарыңызды жазыңыздар. Бұл жерде толтырайық. Жоқ, проблема жоқ, проблема жоқ. Бірақ 860 бап не істейміз? Іске барайық, іске барайық. Анда жауапты бар, ответственный бар, проверяющий бар. Давай звондап рациямен шығыңызшы маған полк начальнигіне. Бүгін бар ма дежурный? Жоқ, дежурный обязательно күнде болады ғой. Маған шығып бересіз ба рациямен? Менде іске барайық деп, іске барайық. Келмейді? Келмейді? Машалла, Қазақстан халқына келмей ма? Тоқаевтың тікелей саясатына қарсы деп айтсаңыз. Біз келдік қой, біз келдік. Енді сізге бағынбай жатыр ғой, не істейміз? Өзіміз қолданайық па шараны? Жоқ, қалай қыламыз? Жоқ, сіздер қараңыз, факт нарушение анықтайсыз да жалпы халықтан. Сол жерде хаттама толтырасыз. Неге толтыра алмайсыз маған? Жауап беріңіз заң аясында. 206-шы бап не? Алып тастаймыз ба заңнан? Жоқ, алмайды. Зықайға онда мен арыз жазайын. Зықайға арыз жазайын. Алып тастаңыз 806-ын. Құлсарыға жүрмейді екен деп. Бола ма? Өз еркін. Иә, жүр. Олай өз еркін. Субханалла, сен соған амал жасамайсың ба? Арыз шағым емес, бұл жерде просто хаттама толтырасыз. Қандай арыз шағым? Немене әр пары жанбайғанға арыз шағым беріп жүреміз? Ол хаттамаға толтырсын, ответственный проверяющий келу керек пе? Рүстем мырза, қараңыз, мен жақсылап тыңдап алыңыз. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 806 бабы бар. Факт нарушения анықталған жерде хаттама толтырылады деген. Хаттама жасалады деген. Қызметтегі адамдар. Қызметтегі адамға не, ол не, аспанның аяғы салбырап түсті ма? Жоқ, ответственный келу керек, соның ойынша, соның бойынша толтырамыз басқа бойынша. Ответственный адам келу керек, сол кісі. Қай жерде жазылған ол заң? Қызметтегі адам келеді. Бұл бәрі сіздерге ауыр түседі просто бұның барлығы. Жүріңіз бірге барайық деп айтып тұрмын сізге, ешкім қатысы жоқ. Енді біздер мен нарушение жасасам гражданкімен. Сіздер айтасыз, мен айтсам мысалы, біз неге жүріңдерші, сол жерден жасаймыз. Жасайсыздар ма? Неге емес, робота барайық десеңіз барамыз. Қараңыз. Рустам мырза келіңіз. Келіңіз, Рустам мырза. Не бір факт нарушение анықтау үшін біздер робота барамыз ба? Бүкіл халық сөйтіп жүре ма енді? Қараңыз, сіздің номерлеріңіз жанып тұр ғой, иә? Бірақ кішкене мыжылған жыртық жері жоқ, болады ол. Ана кісінікі именно біздің Қазақстанның жалауын қорлап қойыпты ғой жыртылған. Немене басқарып жүр? Мемлекеттің бетпердесі ғой. Осы үкіметтің заты болғасын, ішке бар арша. Иә, мақұл, оған арша ағамыз. Енді мынау сенің қазір мынау освещительный номер жанып тұр ғой. Дұрыс па освещениесі? Алдыңда қара, аварийкіге поворотниктерің жанып тұр ғой, бұрылыс шамдарың. Ана кісінікі жанбайды ғой, қалай жұмыс істеп жүр? Техбайқаудан өткен ба, өтпеген ба, оны қалай білеміз? Жоқ, жалпы мақұл зимнин не қоя беріш, Рүстем мырза, мен айтып отырған дұрыс па? Анау кім, анау тоқтаған? Анау, Динабек, ана кетіп жатыр ма? Мүмкін анау шығар старший. Старший шығар сол. Микрорайонда Бағдат тармақ жүрген?
Жақсы, біз Робудаға барайық па? Мен білмеймін Робудың кімін. Енді бағанағы автокөлік Робудаға кетті ма? Иә, Робудаға. Сол жерден шешеміз ба барлығын? Бүкіл полиция қызметкерін бәрі. Жоқ, ол қазір Робудаға барады. Жоқ, ол қазір қызметін атқара бере ме, әлде Робудаға бара ма? Робудаға кетті ғой енді. Енді қызметі қайда кетті сонда? Мана қызмет жасаймыз деді ғой. Бағана қызмет жасаймыз, асып тұрмыз деді. Ашаң болған сен ішке барам, барам деп тұрсың. А сонда қызмет қалады сонда, жайында қалады. Біздер жүрміз, мен заполнительный наряд бар. Қызмет сол үшін осы жерден қаптамасын алады, қызметін жалғастырады, болды. Иә, сонда еді ғой. Неге зачем? Рустем Мырза. Енді устраните деп береді ғой өзі. Енді устраните. Неменеге мына жерге қашып кетті сонда? Е, әлде не, өз халқыңыздан қорқасыздар ма? Мен түсінбедім. Жоқ, енді устраните деп ешкім. Қатты қорқынышты ма, құлсарының халқы? Айтсаңдаршы, жауап берсеңіздерші. Не, мен не істеп жатырмын? Мен не сұрақ қойып жатырмын сізге? Әдебиетінде. Әдебиетінде. Устраните деп кетті дұрыс. Жақсы, онда сіздердің арттарыңыздан жүреміз. Жоқ, кетті, ішке барайық. Артына келеміз. Ya bizim meşne gayla. Ne degen halk jinalıp qaldı mana jerde? Sizde bulay da, qalay bizde. Halk degen birden jinalıp qaldı degen emi aqta? Menin dosum atında bir far jambay qalan, pad nomerin jambay qalan. Soğan 667-nji bap qoldan jer, 590-ды qoldan jer. Ещё kadimgiri sot bol. Al mınalar da fakt narushenie bulay bolup atır. Ещё kelet de bizlerge işke bak. Biz meşne gayda? Мынау Құлсары қаласының полиция бөлімшесі. Сырттағылап кейін түсіре шығармыз. Внимание! Масштабный режим. Ну ладно. Полиция бөлімшесі ма? Жоқ, мына полиция бөлімшесі ма? Шын айтшы. Асеке. Ассалаумағалейкум. Есімім Балқыбай Басқат болады, шағым арызым бар еді. Бүгін дежурный кім полктардың? Мен Сырған Бауыржан. Ал? Родович дежурный мен деймін. Фамилия? Сырғанов Бауыржан. Түсінбедім. Сырғанов Бауыржан. Сырғанов? Бауыржан. Бауыржан, машалла. Бауыржан мырза, бүгін полктың ответственность бар ма полкқа? Ответственниктерге? Қалшыбай Бексұлтан деген. Бексұлтанның өзі ма? Нарушитель мен. Бауырым аяғым басып кетті. Басып кетті? Иә. Қашып кетті. Халықтың алдына позор болып, ұят болды. Бір жүзекке звондап, екінші экипаж шақырған едік қой, хаттама толтыру мақсатында ше. Ол экипажға бағынбай кетті. Бар жұмыстарыңды істеңдер короче деп. Бүгін мен начальникпін деп кетіп қалды. Масқара болдық қой. Тоқаев Мырза көрсе не болады? Бер жағындағы Ерлан Тұрғынбай көрсе не болады? Мен каналыма салатын болса. Ар жағын четко қызмет істемесе Құлсарды вообще батырып полный рассмотрение жоқ, бір хаттаманы салу үшін арыз жазамыз ба? Асеке, бізде мында террорист 806 бап факт нарушения анықталды. Вот вот осылай сөйлесейші, ана дүкеншімен сөйлесіп жоқ, факт нарушения анықталды да бәке. Бірақ неге хаттама толтырмай? Басқа халыққа келген кезде де халыққа келген кезде толтырамыз. Кімге толтырылып жатыр? Нарушение жасаған адам. Иә, толтырылады, иә. Енді сол жерде Бексұлтанға 2-3 нарушениесін тауып берді, мүмкін ол жол қозғалыс ережесін білмейтін шығар. Иә. Артқа айдаған кезде аварияға жақ бар. Иә. Артында стоп фары жанбайды. Көлік құралының таным белгілері жоқ. Яғни В ма, Л ма, Нива ма, не айдап жүрген білмейміз. Заңда көрсетіледі 31-ші бапта. Бәрін камера түсірсеңіз болды ғой. Иә, камера түсірілді, ол YouTube-тан жарияланады. Бірақ енді соған қазір қараңыз, бір нәрсемен жауап беріңізші, өтініш, иә. Заңда әкімшілік бұзушылық кодексінде, ұзаққа бармай ақ қояйық, мына кісі заң бұзатын болса, құқық бұзатын болса, фар жанбай қалды делік, артқа жүргенде аварияға жақпады, иә. Сол жерде Бексұлтан келіп хаттама толтырады ғой, 806-шы бапқа сәйкес. Неге ескерту салып берді ғой? Ескерту? Иә, фар жақпаған үшін. Жоқ, фар жанбайды, вообще жанбай. Кеше жанбай жүрген ол, бүгін тағы келді. Біз устраните етеміз, кетіп бара жатырмыз дейді. Тоқта, 806-шы бап бойынша факт нарушение анықталып тұр, осы жерде толтырылады. Біз 102 шақырдық десек, қашып бара жатып, Мейрамбектің аяғын басып кетті. Шетте ана ауланың аймақтың арасында жүріп, қатты айдап кетті. Шаңқытып. Просто бізге қызық болып отырған сонша халықтан қорқамын? Әлде қатты қорқынышсыздар ма? Мен болғанша болған жоқ. Иә, соны айтамын да, например, міне, чётки сөйлесіп тұрсыз ғой, адекватный бәрі, чётки. Не деген андай қып кет кәдімгідей. Бір қылмыскер адам сияқты андай. Инспектор, бас киім ұмытып кеттіңіз ау деймін. Бас киім ұмытып кеттіңіз ау деймін көлікте. Алауыз. Уалейкум ассалам, рахматулла. Есімім Асхат болады. Азамат. Майор Мырза. Мында бас киім. Рахат екен, иә?
Бас кийим жок ой дейм да, досуңда. Мага мен досум кысы, мага бер. Дос, дос, өз биле ма. Сам жүрсинди дөөр ма. Арадан бир 2 саат өттү баганагы келеңсиз окуя. 0178 беди номери. 0178 бет багана жыртык номер. 0736 ма 38 ба, э? Сонун себебинен азыр толтурулмаган каттамалар үчүн арыз жазып жатабыз. Кулсар каласында бир-бирине каттама толтурмайт экен. Тек гана арыз менен арыз жазып следственный проверка жүргүзгөндөн кийин барып каттама толтурулат экен буларга. Кошумча 660-чы бапка сайкес 806-чы баптын талаптары орундалмады деп антикорго жазатын болабыз. Азырдан толтуруп алайын, кийин түшүрөм. Мине баганагы бүгүнкү келеңсиз окуяга сайкес каттама толтурулду. Каттаманы бир окуп берейин. Менин арыз берүү себебим Кулсары каласынын 3-чү акшам ауданы Сыдыков көчөсү боюнда орналашкан Парадайз ресторанынын алдында мемлекеттик кызметтик Нива маркалы көлүк куралынын мемлекеттик тиркөө номерлик белгиси деген кыскартылып жазылды. МТНДОдон ары карай 0736-06 регион сол бурулгуч шамдарынын жанбайтыны жана арткы МТНБ жарыкталмаган тагы арткы МТНБнын көк жалауына, яны мемлекеттик рәмизине зақым келгенін анықтап, жүргізуші Бексултан атты қызметкеріне әкімшілік бұзушылық кодексінің 806 бабының бірінші тармақтарына сәйкес құқық бұзушылық анықталғаннан кейін дереу толтырылу керек деген тәртіп бойынша әріптесі жас қанатқа хаттама түзуді сұрандым. Алайда ол бас тартты. Сөйтіп 102 телефонына соғып, группа шақырған болатынмын. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі, яғни гос номері 0650-06 региондық қызметкерлер келіп, Рүстем атты қызметкерге де айттым. Сол кезде Бексултан мен бүгінгі старшимын деп оларды бар кетіңдер маған хаттама толтырмайсыңдар деп бәрі қарапайым халықтан қаша жөнелді. Біздің президентіміз Тоқаев Мырзаның саясатына тікелей қарсы. Ол қандай саясат? Халық сенімін алу атты бағдарламасына тікелей қарсы келді. Осы жоғарыда аталған құқық бұзушы жүргізушіге тиісті әкімшілік бұзушылық туралы хаттама түзіліп, заң аясында шара көруіңізді сұранамын. Осы жердің мекеме басшысына сұранып жатырмыз. Әрі бұндай білімсіз және халық сенімін ала алмайтын, халықты қорғау орнына қорлайтын қызметкерлер бізге керек емес. Тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алға қойған 2050 стратегиялық мақсаттарына осындай өз құзыреттерін асыра пайдаланатын қызметкерлер себебінен қалайша қол жеткермекпіз деп аяқтадым. Бұл әрине осы мекеменің басшыларына барады деп ойлаймын және YouTube желісінде таралады иншалла. Мынаның копиясы болса тіптен жақсы болар еді. Себебі ертең копиясын шығарамын да мен ана видеоның артынан ше.